Жетісай қаласының тұрғыны Эльмира Жалтеева 505 000 теңге көлемінде қайтарымсыз мемлекеттік грант жеңіп, кір сабын өндірісін қолға алған. Небары құрылғанына бір жыл толған жеке кәсіпкерлік бүгінде тәулігіне орта есеппен 1 тонна, яғни 5000 дана сабын дайындайды. Кәсіптің көзін тауып, табысқа кенеліп отырған тұрғынмен тілдесіп қайтқандар тесім толық тұрады. Бір жыл бұрын қайтарымсыз мемлекеттік грантқа ие болған Эльмира Жалтеева кір сабын өндіруді қолға алған. Тәулігіне 5000 дана сабын өндіріп, сұраныс артқан кезде 10000 данаға дейін ұлғаяды, дейді ол. Әр сабынды 70-80 теңгеден саудалап, күніне 350 000 теңгенің өнімін өндіріп отыр. Күніне 1 тонна майдан 100 коробка шығарамыз, бірақ 2 тоннаға дейін қауқарлымы шығаруға 2 күнде дайындап береміз пакетпен. Қазір өнімімізді жан-жақтағы Славянка, Ильич, Жетісай жақсы алуда, уже үйренді қалық. Өніміз жақсы өтіп атыр қазір. Өнімнің сапасы жоғары әрі табиғи таза. Алдағы уақытта сұранысы артып, өнім өзге облыстарға жөнелтілетін болса, кәсіп иесі цехті үлкейтіп, қосымша жұмыс орындарын ашпақ ниетте. Жетісай ауданынан Перизат Ортайгүл, Маржан Молдадос, жаңалықтар.